Шығыс Қазақстан облысында жұмыспен қамтудың жол картасы 2020 бағдарламасының көмегімен жеке кәсіптерін ашқан азаматтар күн санап көбейіп келеді. Мемлекет берген мүмкіндікті дер кезінде пайдалана білгендердің бірі Көкпекті ауданының тұрғыны Бақыт Рахимов. Ол досымен бірлесіп өз ауылында баннер басып шығаратын шағын цех ашты. Қазір бірнеше адамды жұмыспен қамтып, қызу жұмыс істеп жатыр. Берік Көшербаев өңірден. Бақыт Рахимов бұған дейін аудандық газетте дизайнер болып жұмыс істеген. Жерлестерінің баннер жасату үшін қалаға сабылып жүргеніне сан мәрте куә болыпты. Ойлана келе, осындай баспахананы өз ауданда ашуға бел буады. Досымен бірлесіп, жұмыспен қамту 2020 бағдарламасы бойынша 6 миллион теңге несие алған. Бұл қаражатқа баннер басып шығаратын қондырғы және басқа да қажетті материалдарды сатып алып, таяуда жұмысын бастап кетті. Бүгінде Көкпекті және көрші аудандардан түскен тапсырыстарды орындап жатыр. Ақырындап міне Тарбағатай жақтан келіп жатыр адамдар, сонан кейін мына Жармадан келіп жатыр. Енді өзіміздің ауданымыз Көкпекті ауданы өте үлкен, ол жұмыс болып жатыр. Бәрі жақсы, мына бағдарлама, жұмыс қамту бағдарламасы өте мықты, өте үлкен көмек аудандарға, мысалы істейтін адамдарға. Баспахана иелері өздерінен бөлек үш адамды жұмыспен қамтып отыр. Олардың орташа жалақысы 60-70 мың теңге. Жылдық үстемақысы 9%-пен берілген несие 5 жылда қайтарылады. Мұндай қызметтің ашылғанына аудандағы бюджеттік мекемелерде қарапайым тұрғындар да қуанып жатыр. Өйткені тапсырыс тез орындалады, артық жол шығыны жоқ, әрі баннердің бағасы да қаламен салыстырғанда қалтаны қақпайды. Кез келген мекемелер, мектептер болса, өздерінің шараларын өткізу кездерінде мына жерде тапсырыс беру өте ыңғайлы. Жедел және сапалы жасалып шығарылады. Жұмыспен қамту 2020 бағдарламасы бойынша былтыр Көкпекті ауданына 765 миллион теңге бөлінген. Бұл қаржы толық игерілді. Қарапайым ауыл тұрғындары түрлі салада кәсіп ашуға, жаңа мамандықтарды меңгеріп, біліктіліктерін арттыруға мүмкіндік алды. Жоғары оқу орындарының жас түлектері де осы жобаның көмегімен жұмысқа орналасқан. Дипломмен ауылға келген азаматтар бағдарламаның қолдауымен жұмысқа орналастырады. Биылғы жылы жоспар 15 адамды, 2013 жылы жоспар 15 адамды құрады. Оның ішінде 13-і тұрақты жұмыстарға орналастырылды. Ал баспахана ашқан Болат Рахимовтың алдағы уақытқа жоспары көп. Баннерден бөлек сыртқы жарнама саласындағы басқа да өнімдерді шығарып, жұмысшылар санын көбейтуді көздеп жүр. Берік Көшербаев, Ермек Иманғазы, Қазақстан ұлттық арнасы, Шығыс Қазақстан.